Пайғамбарымыз Мухаммад алейхи салату вассалам айтады өзінің хадисінде: «Мән кана юмину биллахи вал йаумил ахир фалюкрим дайфаху джаизатаху». Кімде кім Аллаға иман келтірсе, ахирет күнде иман келтірсе, қонағының сыйын берсін дейді. Қолу я Расулалла, ва ма джаизату? Сонда сұрайды екен сахабалар: «Уа Алланың елшісі, қонақ сыйы деген не ол?» депті. Сонда сұраған екен, айтқан екен Алланың елшісі: «Қола яумуху ва лайлату». Бір күні бір түні деп айтқан екен. Яғни бір күн бір түн сыйлап құрметтеуге міндетті деген екен. Бұл енді сыйы болады. «Уаддияфату саласату айямин». Ал негізінде қонақ күту үш күн деген екен. Пайғамбар сосам айтады, үш күн қонақ күту міндетті дейді. «Фама кана вараа залика фахуа садақатун алейхи». Ал енді одан да көп күтетін болса, ол оған садақа болады деген екен. Муттафақун алейхи. Бухари және Муслим жеткізген екен бұл хабарды.